Ежелгі дәстүр бойынша қаңтардың 18-нен 19-на қараған түнде православ дінін ұстанушылар діни салт-жоралғылардың бірі Шоқыну мерекесін атап өтті. Бұл түні Кірпішті ауылына апаратын көпірдің астындағы арнайы орынға жиналғандар қарасы көп. Қытымыр аяз болмаса да суық жерге қарап жатқан ешкім жоқ. Келушілер түнгі сағат 12-ні күтпестен суға шомылуды ерте бастап кетті. Шоқыну мерекесінде суға шомылуды дәстүрге айналдырғандардың бірі Мерғалиевтер отбасы. Аналары алғаш болып осыдан 4 жыл бұрын бастаған. Кейін оған қызы мен ұлы қосылыпты. Күшті ғой енді. Күшті. Енді денсаулық қой. Денсаулық болса бәрі болады деді ғой, сол денсаулық үшін ғой. Дайындалам дегенде бассейнге барам, содан дайындық бар шамалы. Соған қарағанда православ христиандарының сумен шоқындыру рәсімі діни мереке болудан қалған секілді. Арасында бірен-саран адам ғана жоралғысын жасап суға түсер алдында Құдайынан күнәдан арылта көр деп Иса пайғамбардың жолымен шоқынып жатса, кейбірі мұнда қызық үшін келген. Ал енді бірі суға түспестен бұрын бісмілләсін айтып, Алладан медет тілеп жатыр. Соңғылары қасиетті судың дертке шипа боларын ғана білеміз дейді. Осыған дайындалып келдім өзіме де. Әуелден осы дайындал, қыстай дайындалып жұмыс, қарға жуынып қана мұны. Соң бұны жақсы? Бұны жақсы сезініп тұрмын. Иә, бірінші рет түсіп отырмын негізі. Дайындалып осыған әдейі. Не үшін керек қалай? Денсаулыққа пайдалы болу үшін. Сосын түсіп отырмын. Денсаулыққа әрине пайдасы бар деп үміттенемін. Жыл сайын түсіп жүрем, ауырып жүрген жоқпын енді. Ондай жоқ, ондайға ештеңе дайындалған жоқпын, келдім түстім. Өмірге қайта келген деймін. 2009 жылдан бері дәл осы күні суға шомылам, арнайы дайындалмаймын. Алдын ала ескертуге қарамастан суға мас күйінде сүңгігендер мен тоған басында ішімдік ішкендер де болды. Бірақ тәртіп сақшылары, жедел жәрдем мен суда құтқару қызметі мамандары жағдайды бақылауда ұстады. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.